Сәлем баршаңызға достар. Бүгінгі сабақ бізде брифинг сабағы, иә? Брифинг деген не? Брифинг бізге не үшін қажет? Жалпы брифинг деген ол клиентпен сөйлесу. Клиенттен кәсібі жайлы толық ақпараттар сұрап алу. Яғни, клиенттің өзінен артық кәсібін ешкім білмейді. Біз мысалы ол кәсіпті түсінбейміз, иә? Ол кісі өзінің кәсібі жайлы өзі ғана нақты біледі, иә? Жалпы брифинг бизнесті тереңірек түсіну үшін керек бізге. Брифингсіз жұмыс істеуге болмайды. Кәсіпкерден бизнес жайлы ақпараттарды толық сұрап алу үшін керек, сұрақтар қойып, ақпараттарды біліп алуымыз керек, иә, нақты сұрақтар қойып. Сұхбатты енді немен жасаймыз? Жалпы сұхбатты созвон арқылы, Zoom арқылы немесе чатта, дәл осындай Xmind арқылы возраженияларды қалай жабады, бәрін біліп алуымыз керек, иә. Жалпы брифингта біз сұрақтарымызды қойып аламыз клиентке, клиенттің кәсібі жайлы. Енді мен сіздерге соны көрсетейін, иә. Қандай сұрақтар қоямыз, сол жайлы көрсетейін. Қараңыздар, бұл мебель саласында, ниша мебельде жасалынған брифинг. Брифингте біз не сұраймыз клиенттен? Ең бірінші, нені жарнамалайды? Өнім жайлы ақпарат сұраймыз, иә? Нені жарнамалайды? Міне қараңыздар. Модульный кухня, өнім туралы фактілер. Қандай фактілер бар, соны айтады, иә? Собственное производство, 5 лет гарантия дейді. Қанша күнде жасалады, соны барлығын фактілерді айтып тұр, иә? Сіздің өніміңіздің артықшылығы қандай? Міне, гарантиясы бар, 5 жыл, качествосы жақсы деген сияқты артықшылықтарын айтып тұр. Сіздің обычно клиенттеріңіз кімдер? Бұны да бізге клиенттер айтады, иә? Әйел адамдар, домохозяйкалар. Келесі, неге клиенттер именно сізді таңдайды? Бұл сұрақты да қоямыз клиентке, өйткені бізге анализ жасау үшін, иә? Міне, короткий срок, гарантия, качественный материал дейді, иә? Все виды оплаты бар дейді, дарим микроволновку в подарок. Бұның барлығын айтқан бізге. Келесі, кемінде 3 конкуренттің парақшасын айтыңыз. Міне, өздері айтады. Келесі, жарнамаға қанша бюджет бөлесіз? 50 деген. Бұрын таргет жібергенсіз бе, қанша нәтиже болды? Я за переписку $9 алды. Жалпы за переписку деген қыздар, ол WhatsApp-қа келген әрбір адамға алатын доллардың саны. $9 деген өте нашар результат. Бұл жерде қымбат алып тұр, иә? Жалпы за переписку кемінде $2. $2 өзі көп болады, $1 аспау керек кейде, иә? Енді андай мебель сияқты үлкен нишаларда $2 өзі өте жақсы деген результат. Сіздер үшін идеальный нәтиже қандай, немесе KPI? KPI деген қыздар, KPI дегеніміз не? Ол KPI дегеніміз клиенттің бізге айтатыны. Мысалы, бізге айтатын талаптары, мынандай болсын, лидтің бағасы $2 аспасын, $1 аспасын маған деген сияқты. Бұл жерде сіз үшін идеальный нәтиже қандай деп сұраймыз. Ол кезде де клиент өзінің жауабын бізге жазып жүреді, иә? Міне, увеличенная продажа, цена за лид $3-4. Цена за лид деген $3-4 алса екен деген нәтиже қалайды, сондай нәтижені. Келесі, қандай гарантия, скидка, акциялар бар деп сұраймыз. Средний чектеріңіз қандай, клиенттік база бар ма, қандай деп сұраймыз, иә? Міне қараңыздар қыздар, мына сұрақтарды біз клиенттерге қоямыз. Осы жерде видеоны тоқтатып қойып, сіздер мына сұрақтарды өздеріңізге скрин жасап, фотоға түсіріп алыңыздар. Себебі бұл сұрақтарды біз Google формадан жасаймыз клиентке жіберетін. Қазір сіздерге көрсетемін. Мінекей, Google формаға кіреміз, Google-ға кіреміз бірінші. Google-ға кіріп, Google форма деп жазамыз. Google форма деп жазасыздар, осылай басып кіреміз. Енді мына ең бірінші тұрған Google форма, бесплатно создание форм деп тұрған, соны басамыз. Сосын мына екінші create типі форма дегенге кіреміз. Осы жерде мына пустая форма деген біріншін таңдап аламыз, иә? Мысалы, мына жерге названиесін жазасыздар.
мысалы клиенттің атын жазып қойсаңыз болады, болмаса өзіңіздің атыңызды жазыңыз. Символдерге толық деген сияқты. Енді мына жерде былайынан жасаймыз. Мынаны қыздар өшіріп тастаймыз да, сұрақтарды жазамыз. Жаңағы жердегі сұрақтарды жазасыздар. Нені жарнамалаймыз. Жарнамалаймыз деп қоямыз да, мына жерде мынаны қыздар текст абзац дегенге келіп қоямыз. Одан кейін мына плюс батырмасын басып, біз уже көбейте береміз, қанша жазғымыз келеді, соны мына жерге сұрақтарыңызды жаза бересіздер. Мынаны обязательно абзац дегенге келіп қойыңыздар. Сосын қыздар, енді бұны жазып толтырып аласыздар ғой, сосын бұны қалай сохранить етеміз, қалай клиентімізге жібереміз. Ол үшін отправить деген батырманы басасыздар. Осындай болып ашылады бізде. Мына жерде мына ортасында тұрған басамыз, скопировать ету. Ссылка шықты бізде. Мына жерде короткий қылсаңыздар болады, қысқартып ссылканы. Сосын скопировать басып, уже бізде скопировать етілді. Мына жерден мысалы WhatsApp-тарыңызға, кез келген Telegram-нан клиентіңізге жібере бересіз. Енді біз бұның жауабын қалай көреміз? Клиенттер бізге жібереді, біз жауабын қалай көреміз, Осы жерде сіздер қайтадан кірген кезде ответы дегенді бассаңыздар, мына жақта ответтер келіп тұрады. Мысалы, қараңыздар. Сіздердің жасаған формаларыңыз мына жерге сақталады. Мына жерге сақталып қалады. Мысалы, қараңыздар. Өздеріңіздің формаларыңызға кіресіздер. Ответы деген жерді бассаңыздар, мына жақта мысалы клиенттердің аты жазып тұр, сіздің атыңыз деп қойсаңыз да болады. Нені жарнамалаймыз, уже олар жауаптарын айтады, осылайынан келіп тұрады. Сіздерге түсінікті деген ойдамын. Келесі сабаққа осындай Google форма жасап келіңіздер, брифинг жасап.